Армыстар эфирде спорт әлемі. 97-сі мен жұлдыздықтерін анықтау науқаны басталады. Бұл маусымда қай спортшының айы оңынан туды? Қайсы құраманың асығы алтысынан түсті? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын біздің бүгінгі бағдарламамызда білетін боласыздар. Ал дәл қазір аңдатпа. Әуесқой бокстан кәсіпқой рингке ауысушылардың легін қалай тоқтатуға болады? APB жобасы жайында не білеміз? Әлемнің үздік ойыншысы кім? Криштиану Роналду мен Леонель Месси арасындағы таласқа биыл неміс қақпашысы Мануэль Нойер де қосылды. Бразилия құрамасының су жаңа капитаны Неймарға қалымдық тұрақтамай қойды. Бойжеткендерді бутта ұстырғандай жаңалап отыратын Барселона шабуылшысы тағы кімге ғашық. Спорт әлеміндегі ең әдемі аруды сіз қалай елестетесіз? Жанкүйерлік пен спортшыға деген сүйіспеншілікті ажырата аламыз ба? Кәсіпқой бокста қарсылас шыдатпайтын Геннадий Головкин алдағы жекпе-жектерін жоспарлап қойды. GGG-мен жұдырықты үйістіру мүмкіндігіне ие болған боксшылар біздің де назарымызға ілінді. Тек чемпиондар ғана төбелесетін Американың әйгілі UFC тұжырымдамасында жекпе-жек өткізген тұңғыш қазақты танисыз ба? Футбол королі Пеле мен ағылшындардың әйгілі ойыншысы Дэвид Бекхэм ауруханада жатыр. Атаңызға айналған жұлдыздардың төсек тартуына не себеп болды? Биылдан бастап AEBA басшылығы APB деп аталатын жаңа жобаны қолға алды. Әуесқой боксқа деген қызығушылықты арттыру мақсатында жоспарланған бұл шараның жай-жапсарын анықтап қайтқан Қанат Базылхан тақырыпты жалғастырады. Халықаралық әуесқой бокс қауымдастығы жыл сайын жаңа жарыс ұсынып жүр. Биыл AEBA Pro Boxing атанған жаңа бәсекенің тұсауы кесілді. Кәсіпқой ринг пен әуесқой бокстың арасын жол қылғандар енді келер жылдың қаңтар айына дейін жұдырық сілтеседі. Қазақ елі бұл жарысқа 5 боксшыны қосты. AEBA-ның шешімі бойынша 60 келі салмақтың ең мықты 8 спортшысы Астанада шаршалаңға шығуда. Бұл салмақта Берік Әбдірахманов бар. Әлем чемпионатының қола жүлдегері APB жобасын сәтті бастады. Алғашқы екі жекпе-жегін жеңіспен аяқтаған Әбдірахманов финалдық кезеңге жақындай түсті. Жеңіс мондай қатты қиналдым деп айта алмаймын, бірінші бойдағы да емес. Бірінші бойда шамалы. Үйрендім осы 6 раундқа. Жаңағыдай 6 раундқа күшті қалай пайдаланатынын соның бәрін. Енді қазір енді үйреніп келатырмын деп ойлаймын. APB-де топ жарған боксшы Рио-де-Жанейро олимпиадасының жолдамасына да иелік етеді. Сондықтан көпшілікке беймәлім жоба спортшылар үшін олимпиадаға жол ашатын мүмкіндіктің бірі. Қазір әуесқой бокстағы таланттардың көбі кәсіпқой спортқа кетіп жатқаны белгілі. Жанкүйерлер де солардың өнеріне қызығады. Үлкен сұранысқа ие бокспен бәсекелес болу үшін AEBA мамандары осы жобаны ойлап тапты. Болашақта APB мен бүкіләлемдік бокс сериясын біріктіруде жоспарда бар. Қазіргі сезон, бірінші сезон болғасын, 6 раундтық бұл жартылай финалға дейін 6 раунд болады, финалда 8 раундтық болады. Сосын келесі сезон 10 раунд финал болады. Сосын тағы келесі сезон 12 раундтық болады. APB жобасында Беріктен бөлек тағы 4 спортшы өнер көрсетеді. 91 келідегі Антон Пинчук Италияда шаршаланға шықса, 52 келі салмақтағы Ілияс Сүлейменов Ресейде жолдамаға таласуда. Ең жеңіл салмақтағы Біржан Жақыпов Қытайда сынға түседі. Ал Болгарияда алғашқы кездесуін өткізген Әділбек Ниязымбетов жарақатына байланысты бұл жобадан шет қалды. Оны өзге боксшы алмастырады. Аталған спортшылар әуесқой рингте жақсы өнер көрсетті. Енді 6 раундтық бокста табысқа ұмтылады. Ана бокста да бокс ешіргенде ол басқаша. Мына бокста шамалы бүкіл 6 раундқа күш сақтап, тек шаршамауға не істеуге тырысасың. Екі бокста жақсы, бірақ екеуі де қиын, оңай деп айта алмаймын. APB-дің үшінші кездесулері желтоқсан айының ортасында жалғасады. Қазақ боксшылары жолдамадан үміттерін үзген жоқ. Футбол командалық ойын десе де, жекелеген спортшылардың жеткен жетістіктері мен бағындырған белестерін көзгермеу мүмкін емес. Осы мақсатта дүниежүзілік футбол қауымдастығы әдеттегідей жыл соңында сауалнама жариялап, сол сауалнама қорытындысы бойынша үздік деп танылған ойыншыға алтын доп сыйға тартады. Кім мықтыда кім мықтыны анықтау қалай жүріп жатыр? Әріптесім Нұрбек Байбосынға кезек берсек. Бразилияда өткен әлем чемпионаты есіңізден кетпеген болар. Испания Голландия кездесуіндегі Робен Ван Персидің Икер Касилес қорған қақпаға баспен бағыттаған голы әлі де жанкүйер жадында. Пьемонт Юнайтедтің ойыншысы Стефани Рошаның қақпаға қақырата тепкені әуесіңді келтіреді.
Дегенмен де спорт тақырыбын қаужайтын ақпарат құралдары Колумбия шабуылшысы Хамес Родригесті топ бастайды деп топшылап отыр. Реал Мадридтің жартылай қорғаушысы Хамес шында да Ференс Пушкаш сыйлығына емделер ме екен? Көрейік. Ал өткен жылдың үздік гол авторы Златан Ибрагимович атанған болады. Алтын допқа үміткерді үшеу. Өткен жылдың жеңімпазы Криштиану Роналду биылда коллекциясын алтын доппен толықтыруға ниетті. Сондай-ақ қатарынан 4 жыл жеңімпаз Мессиге бұл жолы неміс қақпашысы Мануэль Нойер қосылды. FIFA 2014 жылдың үздік бапкеріне де байқау жариялады. Оның үміткердің ішінен көп дауыс жинаған Карло Анчелотти, Йохим Лев, Диего Симоне үштігі таласуда. Барша жеңімпаздардың есімі 12 қаңтарда Цюрихтегі алтын доп табыстау рәсімі кезінде жарияланатын болады. Танымал спортшылардың шаршы алаңдардағы өнері ғана емес, алаңнан тыс өмірі де теледидарға телмірген көрерменнің көзайына айналып жүр. Жұлдыздар кіммен бас қосты, кімдермен айрылысты? Оған келесі сюжетте куә боласыздар. Барселона командасының жұлдызды ойыншысы Неймар экс-сүйіктісі әрі отандасы Бруно Маркезимен қарым-қатынасты үзгеннен соң жуырда ғана жаңа махаббатын тапқандығын ғаламтор бетіндегі фотосуреттер арқылы көпшілікке жария етті. Енді ол Белградтық ару теледидар жұлдызы Сорайя Вучиличпен көңіл жарастырмақ. Шетел басылымдары 22 жастағы атақты футболшыны Сорайя Бикешпен жаз мезгілінде Ибица қаласында танысқандығын айтты. Ал қараша айында Неймар Сорайяға жеке шағын жіберіп Барселонаға алыпты. Мына суреттер соның айғағы болса керек. Осы аптада ғаламторда теннисші мен футболшының махаббаты да көрініс тапты. Бельгия теннис шебері Янина Викмайер отандасы Жером ван дер Зильмен жұп құрама. Тюбис футбол клубында доп тебетіні Жером Янинаның тұрмыс құру үшін қолын сұраған болады. Осыдан соң Викмайер менің көптен күткен арманым орындалатын болды. Мен мұны сөзбен айтып жеткізе алмаймын деп жазды өз твиттер парақшасында. Атақты ракеткашы Энди Маррей де сүр бойдақтықпен қоштасты. Энди өзінің көптен бергі махаббаты Ким Сирстің саусағына жүзік салды. Қалыңдығына өмір бойына сыйға ұсынған жүзігінің дизайнына дейін өз жасапты. Қос ғашық алғаш 2005 жылы теннистен ақшта өткен ашық чемпионатта танысқан болады. Содан бері 8 жылын бірге өткізген ғашықтар отбасын құру бақытына енді ғана ие болды. Бразилияның Ривалдосын ұмытпаған боларсыз. 2002 жылы футболдан әлемді аузына қаратқан даңқты аяқ доп шебері қазірде сол ала доптан алыстаған емес. Сол Ривалдо өзінің жеке футбол клубына инвестор іздеуде. Инстаграм парақшасында осылай деп дабыл қаққан Можи Мирим клубының президенті егер де қаржы көзі табылмаса, командасын сенімді қолға сататынын да жеткізді. Команда осы маусымда Бразилия футбол клубын өрге сүйреп қана қоймай, екінші дивизионда өнер көрсетуге лайық деп танылды. Спорт, ақша, сұлулық. Бүгінде бұл ұғымдардың бірін екіншісінен ажыратып қарау мүмкін емес. Шаршы алаңдарда жеңіске жетіп қана қоймай, сымбатты көркімен миллиондардың жүрегін жаулап жүрген спортшы қыздардың бестігін анықтау үшін тележүргізуші Нұрсұлтан Құрманды әңгімеге тартқан болатынбыз. Біз бүгінгі бағдарламамызда спортшылардың жеткен жетістіктеріне соңғы жаңалықтарына ғана емес, олардың сұлулығына, сымбатына тоқталсақ деп едік. Танымал тележүргізуші ғана емес, сонымен қатар тұрақты түрде дене шынықтырумен айналысатын спорт жанкүйері ретінде таңдау өзіңе түсіп отыр. Осы әлемдік және отандық спорттағы ең сұлу қыздардың бестігін анықтап бере аласың ба? Әрине атап бере аламыз. Өйткені ол тек қана менде емес, әрбір азаматтың өзінің бір үздік деген бестігі болады. Әсіресе ол спортқа жаны жақын, спортты өміріне серік еткен спортсүйер қауым, әсіресе ер азамат болса, міндетті түрде өзінің бір бестігі болады. Сондықтан менде де әлемдік деңгейдегі қазақ аруларында кіріп жатқан бір бестігі бар. Сондықтан мен оны айтып беруге әбден дайынмын. Бесінші орын. Бесінші орынға мен міндетті түрде ресейлік негізгі түбі, негізгі тегі татарлық Елена Есенбаеваны айтуға болады. Елена Есенбаеваның өзінің спорттағы жетістіктері, спорттағы кәсіби деңгейі
сонымен қатар оның өз ұстауы, өзінің тұлға ретінде өзгелерге көрсете білуі және Елена Есенбаевадан кейін де дәл сол спорттың түрінде жаңа рекордтар пайда болды, жаңа белестер пайда болды және аруыздар дәл сол Елена сияқты сол спортқа бір спортқа қызығушылық танытты десек болады. 5-ші орынды білдік. Енді 4-ші орында Еленадан жоғары тұрған ол кім болды екен? Әрине, біз жоғары деп айтқаннан кейін үлкен бір патриотизм мен үлкен бір мақтанышпен айта аламыз. 4-ші орында бұл біздің өзіміздің жерлесіміз, өзіміздің ару қызымыз Сана Анарқұлованы айтсақ болады деп айтқым келеді. 4-ші орынға сол Сананы кіргізсек болады. Ол қыздың сұлулығы, әсіресе көзінің сұлулығы, әрбір командасын ұпай әкелген кездегі қуанған сәті, эмоциясы шын керек бізге ерекше әсер береді. Қарап отырып түйсінесің, тамсанасың. Ол қыздың жасаған әрбір ортадағы ерліктері, ол қыздың әрбір елге алып келген ұпайлары, волейболшылардың тілімен айтқан кезде жасаған блоктарының өзі, өзінің дене тұрқының өзі шын керек қуаныш сыйлайды. Қазақ қыздарының арасында да бойы ұзын, әдемі, өзгелерге төтеп бере алатын, сол бестіктің ішіне кіре алатын қыздар бар екен ғой деп ойлап қаласың. Тұрсұлан, сенің жауаптарыңа қарап, спорттың бір ғана түрін емес, барлық түрін қадағалап, бақылап отыратының байқалып тұр. Ендеше 3-ші орындағы ару кім болды екен деген жауап бізді қызықтырды. Бұл аруды тек қазақ елі емес, сонымен қатар шығыс елдері, Корея, Қытай сияқты үлкен алпауыт спорт державаларда мойындаған болатын. Негізі қазір оның сұлулығын мойындап жүр. Өздеріңіз білесіз, Инстаграмдағы әлеуметтік желідегі оның оқырмандарының саны Қазақстандағы ең көп оқырмандардың көшін бастап тұр. Ол қыздың әрбір жүрген жерінде папарацци. Соңғы кезде мысалы Таиландқа барып келген сапарын мысалы барлық бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазды, суреттерімен көрсеткен болатын. Бұл есім мен Сабина Алтынбекова. Күллі Қытай ғашық болған әлемдік басылымдар сұлулығын жарыса жазған Сабинаның өзі сенің бестігінде 3-ші орында тұр. Сонда Сабинадан да сұлу арулар бар ма? Мен 2-ші орынға әлемдік деңгейде өзін мойындатқан, көптеген үлкен дулыға турнирлерінде жеңімпаз атанған, сонымен қатар көптеген әлемдік гламур журналдарының бетінен түспейтін, ерекше өзінің спорттық мәнері бар, эмоциясы бар Мария Шарапованы 2-ші орынға қоюға болады деп ойлаймын. Өйткені Мария Шарапова қазіргі таңда тек қана үлкен жеңімпаз атанбайды, сұлулығымен де тамсандырады. Жеке өмірі де көпшіліктің назарында, көпшілік соны артынан аңдып жүреді, мысалы жаңа бойфренді кім болды екен деп. Сенің бұл таңдауыңа келіспеу мүмкін емес. Бүкіл әлемнің жігіттері Марияның сұлулығына ғашық десем артық айтқандық емес. Сонда Мариядан сұлу, Шараповадан әдемі бұл кім болды екен? Әрине, бұл орынды мен аванспен беріп отырмын. Өйткені біз қазақ елінде өмір сүріп жатқаннан кейін, алаштың балалары болғаннан кейін, қара домалақ азаматтар болғаннан кейін біз өзіміздің қара көз қыздарымызды қолдауымыз керек. Қара көз қыздарымызды ең сұлу әлемдегі арулар деп бағамдай білуіміз керек, бағалай білуіміз керек. Және мен дәл сол үрдіс бойынша 1-ші орынға біздің елімізде сол теннисте Мария Шараповамен бір кортта өнер көрсетіп, өзінің шеберлігімен таңдай қақтырып жүрген, әсіресе шетелдіктерге таңдай қақтырып жүрген біздің спортшы қызымыз бар. Жаста болса өзінің кәсіби шеберлігінің және әлеуетінің қай жақта екендігін көрсеткен біз Зарина Диасты айтсақ болады. Зарина Диас қазіргі таңда 30-дыққа кіреді. Осы жыл бойынша жыл жаңалығы атағын алып жатыр. Қазақстанда нөмір 1-ші десек те қателеспейміз. Сол 2 жылдың ішінде бүкіл әлемді мойындататын ару қызға біз балап жатсақ дәл осы сұхбатта 1-ші орынның беруі бекер емес болады деп ойлаймыз. 1-ші орынға біз Зарина Диасты жатқызсақ болады. Нұрсұлтан, алтын уақытыңды қиып, бізбен ой бөліскеніңе, таңдау жасауға көмектескеніңе көптен көп рахмет. Сіңе береке берсін, сәттілік тілейміз. Рахмет. Қазір әлемдік бокста Геннадий Головкин есімі жиі аталады. Қарағандыдан түлеп ұшқан былғар қолғап шебері алыс Американы да мойындатты. Кәсіпқой бокста қазақтың несібесін түгендеп жүрген Гена үшін алдағы жыл маңызды болмақ. Сол себепті де GGG-дің командасы келер маусымды кездесуі тиіс қарсыластарын қамына қазірден кірісіп кетті. Геннадий Головкин биылғы жылдың таңдаулы боксшыларының тізіміне енді. Кәсіпқой бокстың отаны саналатын Америкада Қарағанды жігітіне деген құрмет жыл сайын артып келеді. Шаршалаңда қарсыластарының апшысын қоратын қазақстандық боксшы 31 жекпе-жегінің 28-ін нокаутпен аяқтады. Әрине, соққы сығатты, техникасы керемет спортшыға құрмет те жоғары. Сондықтан Гена ұстанған әдісайла кәсіпқой бокс жанкүйерлерін көкейіне қонады. Жеңілістің ащы дәмін татпаған жерлесіміз биылғы жылы 3 кездесу өткізіп, барлығын уақытынан бұрын тоқтатты. Қатардағы менмін деген боксшыларды сабасына түсірген Головкин ендігі жылы үлкен кездесуге ұмтылады.
Дәл қазір кәсіпқой бокстағы қошбашылардың бірнешеуі Головкин командасының тізімінде бар. Ақпанда Мартин Мюррей күтіп тұр. Алыс ағайынға аты шықпағанымен ағылшын елдің былғары қолғап шебері Еуропа құрлығындағы нөмірі бірінші боксшы. Головкин сосын мамыр айында кезекті жекпе-жегін өткізуді жоспарлап отыр. Может быть, у нас и не будет большого боя. Келер жылдың мамыр айында бізде үлкен кездесу болмайтын шығар. Атап айтқанда Чавес, Каноломен немесе басқасымен. Онда Геннадий олардың қатысуынсыз өзгелермен жекпе-жекке шыға береді. Яғни Гена үшін атақтылар маңызды емес. Себебі Геннаның өзі аты шыққан боксшы. Сондықтан атақ іздегендер бізді табуы керек. Головкиннің промоутері Том Леффлер ВВС тұжырымы бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы пуэрторикалық Мигель Котто мен мексикалық Сауль Канело Альваресті болашақ қарсыластар тізіміне қосты. Екі боксшы 2 мамырда өзара шаршалаңға шығуы тиіс болатын. Әзірге екі жақ келісімге келген жоқ. Головкин кез келгенімен кездесуге дайын дейді Том. Гена командасының жоспарында неміс Феликс Штурм да бар. Біраз күн бұрын Штурммен Германияда кездесу өткізу туралы ойладық. Себебі ол Германияда танымал боксшы. Сондықтан сол арқылы Европадағы деңгейі жоғары өзгелерге шыға аласың. Бұл жерде бірінші мәселе атаққа келіп тіреледі. Танымалдармен жұдырықтасу екі жаққа да тиімді болар еді. ВБА және IBF тұжырымы бойынша екінші жартылай ауыр салмақтағы әлем чемпионы британиялық Карл Фрочта Головкиннің негізгі қарсыластарының бірі. Алайда бокс бұл бірінші кезекте бизнес. Егер қаржы жағынан тиімді болса, Головкинмен кездесуге дайынмын дейді Карл Фроч. Америкалық Андре Уорд та тізімде бар. Уорд шынында да мықты боксшы. Үлкен жарыстарды ұтты, атағы бар. Бірақ ол басқа салмақта. Оның жұдырықтасу мәнері америкалық жұртшылыққа ұнамайды. Сондықтан бизнес жағынан қарағанда дәл қазір онымен кездесу үлкен қызығушылық тудырмайды. Болашақ қарсыластар қатарына қосуға болады. Оған дейін кемінде 2-3 жекпе-жек өткізу керек. Көпшілік Головкин мен Хулио Сезар арасындағы жекпе-жекті де қалайды. Мексикалық кіші Чавес кәсіпқой бокста әлем чемпионы деген атақтың дәмін татқан сабаздың бірі. Әзірге Головкин мен кіші Чавес командасы бір шешімге келген жоқ. Генаның келер жылға қарсыласы ресейлік Матвей Коробов та болуы мүмкін. Егер орыс боксшысы 90 айында ВВО тұжырымы бойынша әлем чемпионы атағын ұтып алса, Головкин мен бірнеше белдік үшін таласқа түседі. Екі жақта бұған қызығушылық танытып отыр. Ендеше келер жылы Генаны үлкен жекпе-жектер күтіп тұрған секілді. Өзге елде туылып, жат жерде спорттық мансабын бастап, бүгінде толағай табыстарға жетіп жүрген қарагөз қандастарымыздың қатары жыл санап көбейіп келеді. Солардың бірі Шыңжаннан шыққан шымыр жігіт Жұмабек Тұрсын. Кіндік қаны тамған жердің намысын емес, ата жұрттың абыройын аспанда туды қалайтын Жұмабектің ендігі арманы байрақты бәсекелерде жеңіске жетіп, көк туды көкке көтеру болып тұр. Өзгелді туса да өз елін ұмытпай, салт-дәстүрімізді санасына сіңіріп, тілін дінін құрметтейтін қандастарымыз аз емес. Солардың бірі Шыңжаннан шыққан шымыр жігіт Жұмабек Тұрсын. Ережесіз жекпе-жектен күллі Қарағытайды мойындатқан қазақ ұлы ағасы Қанат Сләмізімен атамекеніне аяқ басты. Спортпен 5-7 жасынан бастап машыққанмын. Ол кезде мектепте жүріп жаттығу қылдық, жүгіруде, футболда болдық. Содан 10 жылдық бітіргеннен бастап ерік күреске кірестім. Балуанға қатынасып солда 3 жыл тұрдым. 2008-ден бастап осы ережесіз жекпе-жекке ауыстым. Содан ауысқалы қазір 5-6 жыл болды. 6 жылда жоқ болды. Жақсы нәтижем. 30 майдан жекпе-жек өттім. Мұлар Қытайдан да шықтым. Әлем чемпиондарымен де кездіктім. Оларда ұтып отырдым. Азия чемпионы болдым. Енді Алла қаласа сол Америкада UFC-ге кірдім. Соны қуанамын. Бізде қазақ баланы кіріп жатқанда қуанамыз бәріміз. 1986 жылы Іле Қазақ автономиялы облысы Күнес ауданында дүниеге келген Жұмабек Тұрсынды жұрт жете танымауы мүмкін, бірақ бұл жігіт ел спортының тарихында мәңгі қалатын азамат. Өйткені ол Американың әйгілі UFC тұжырымдамасы бойынша төбелескен тұңғыш қазақ. Осы келген мақсатым мен өзім әзір әлемдік деңгейдегі UFC деп Америкада Лас-Вегаста жарысым болады. Соған дайындық қылу үшін осы жерге өзімнің Қазақстанның боксерін сондай жақсы көремін. Бір жағы елді көргелі көрдім. Өйткені бұл да бұл жері осы біздің атауымыз кіндік қаны төгілген жер. Сондықтан мен қан деген нәрсе тартып тұрады. Сондықтан осы жаққа келіп ендігі жарысыма даярлық қылу үшін осы ардақтыма жүріп ағамызға еріп Әлем файттар осы клубына келіп жаттығу жасап жатырмын.
Айбарлы Жолбарыс деген лақабаты бар Жұмабек Қытайда ережесіз жекпе-жектен 30-ға жуық кездесу өткізіп, бәрінде жеңіске жеткен. Тек Қытай мықтыларын ғана емес, Азияның, Оңтүстік Африка мен Ресейдің спорт шеберлерін тізе бүктірген. Қандасымыз жайлы Қытай журналистері былай деп жазыпты. Ол дене бітімі кішкене болғанымен нағыз күштің иесі. Көп кездесулерде өзінен әлдеқайда денелі қарсыластарын тізе бүктірген. Жұмабек сайыс алаңына шыққанда көкжал қасқырды елестетті. Ол күрес техникасын жетік меңгерген. Сондай-ақ тек қара күштің ғана емес, керемет шеберліктің де иесі. Жұмабек Тұрсын UFC дәрежесіндегі алғашқы кездесулерінде жеңілістің ащы дәмін татқанымен, Ардақ Назаров секілді атағы алысқа кеткен ағаларынан дәріс алып, болашақта биіктерді бағындыратынына сенімді. Болашақ арман сол UFC-дің чемпионы болып шығу тырысып жаттығып, қазақтың намысын, қазақтың рухын көтеру, Алла қаласа ел көтеріп жасақ осы елдің туын көтеріп шығу. Ердің елге бағасы қаны бір болуды емес, жаны бір болуда деген. Ата жұртын аңсап, жүрегі қазақ деп соққан Жұмабек жеңіске жеткен сәттерде қара жорға биімен қуанатынын жасырмады. Ел басында отырған ағалар ел үмітін ақтайтын осында ерлеріміздің ертеңіне бейжай қарамай, олардың ата мекеніне оралуына жағдай жасап жатсаған екен. Күллі әлем мойындаған жұлдыздар үлкен спорттан кетсе де көрерменнің өзіне деген сұранысын жоғалтқан емес. Кәрі құрлықтағы қарт спортшылардың жеткен соңғы жаңалықтары мен жеткен жетістіктері жайлы Жандос айтпай айтсын. Бір жылдары ағылшын футболының жарық жұлдызы болған Дэвид Бекхамды білмейтіндер кемдеген. Өткен маусымда ғана үлкен спортпен бір жыл атап қош айтысқан футболшы бизнеске бет бұрған еді. Сол Дэвид Бекхам көлік апатына түсті. Жалғыз емес, жанында баласы бар. 15 жастағы ұлы Бруклин Арсеналдың жаттығынан алып қайтқан жолда Бекхам тізгіндеген Audi RS6 мәшинесі сұр түсті Mitsubishi-ге соқтығысқан. Жапон көлігін жүргізген әйел азаматша көрінеді. Әзірше нақты ақпарат жоқ. Жарақат алған жолаушылар ауруханада жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, Бекхам мен оның баласы Бруклиннің денсаулығы бір қалыпты дейді. Футбол королі Пеле соңғы бір айда екі рет ауруханаға түсті. 13 қараша күні асқазан ауырған ардагер футболшының бүйрегіне тас бар деп дәрігерлер жедел түрде ота жасаған болатын. Арада 10 күн өткенде Пеле тағы да ауруханаға түсті. Бұл жолғы дәрігерлердің сараптамасы әртүрлі. Жұқпа дерті бар дейді білетінді. Жалпы осы жолы саңлақ футболшы жайлы алып қашпа әңгімелер көбейді. Пеле хал үстінде екен, адам танудан қалыпты деген сияқты. Мұның бәрі желсөз, Пеленің денсаулығы күннен күнге жақсарып келеді дейді Сан-Паулудағы ардагер футболшы емделіп жатқан Альберт Эйнштейн клиникасының дәрігерлері. Дәл осы жерде Пеле 2012 жылы оң жамбасына ота жасатып, буынына протез қойған болатын. Қалай десек те, әлемдік футболда өзіндік қолтаңбасын қалдырған саңлақ спортшының сауығып кетуіне тілектеспіз. 49 жастағы Бернард Хопкинстің өнеріне таң-тамаша болып жүрген жанкүйерлер 62 жастағы Микки Рорукты шаршы алаңда көргенде жағаларын ұстады. Әйгілі америкалық кино жұлдыз 70-ке аяқ басқан шағында үлкен спортқа қайта оралды. Жай оралып қана қойған жоқ, өзінен 33 жас кіші Элиот Сеймурды нокаутқа жіберді. Кәсіпқой бокстағы соңғы жекпе-жегі 1994 жылы өткізген Микки жарақатына байланысты бокспен бір жолата қош айтысып, актерлік өнерге ден қойған еді. Енді міне араға 20 жыл салып барып, былғары қолғапты қайта киді. Мәскеу төрінде америкалық Элиот Сеймурды екінші раундта есінен тандырған Рорк мұнымен тоқтап қалмай тағы да 3-4 кездесу өткізуді жоспарлап отыр. 36 жасқа таяп қалған Филиппин елінің мақтанышы Мэнни Пакьяоның да дәл қазір кәсіпқой бокстан кететін ойы жоқ. Жақында ғана кезекті жекпе-жегін өткізіп, америкалық Крис Алджиеридан айласын асырған Пакьяоны туған жері құшақ жая қарсы алды. Тіпті Мэнни десе шикен асын жерге қоятын фанаттар Манилада таңға дейін тойлатқан. Әлемнің ең үздік атануды алдына мақсат етіп қойған Пакьяо енді айдарынан желескен Флойд Мейвезерді жекпе-жекке шақырып отыр. Қазіргі таңда әлемдік рейтингінің көшін осы Мейвезер бастап тұр. Елінің мерейін асқақтатып жүрген спортшыларда елбасыларда есінен шығарған емес. Біздің Илья Ильинге Нұрсұлтан Әбішұлы телефон соғып құттықтап жатса, Швеция футболының жарық жұлдызы Златан Ибрагимовичті осы елдің королі Карл 16-шы Францияға арнайы іздеп барды. Швецияның үздік спортшысы атанған Златанның қолын алып құттықтаған Карл мырза футболшыға тәтті тілектерін жеткізді. Дәл қазіргі таңда асаба мен әртістер ғана емес, футболшылардың да дәуірі жүріп тұр. Әсіресе Барселона футболшыларының бағы басым екен. Онсыз да миллиардтаған ақшаларын қайда жұмсарын білмей жүрген жігіттерге клуб басшылары тағы бір тосын сый жасады. Яғни демеуші компанияның өкілдері футболшыларға тегін мәшине таратты. Барселона жұлдыздары өздері қалаған көлікті шекесінен шертіп жүріп таңдап алды.
Әзірге айтарымыз осы, төккен тер, тепкен доп. Жасаған әрбір қадам бізді жеңістерге жетелей берсін. Сіздермен бірге спорт әлеміне саяхат жасаған мен Олжас Ибраев. Келесі аптада дәл осы уақытта жолыққанша аман сау болыңыздар.